Қайырлы достар, бүгін сіздермен тептере салынған сорпа жасайтын боламыз. Егер де менің рецептерім ұнап жатса, каналға тіркеліп, коммент жазып, қоңырау шалуды басуды ұмытпаңыздар. Өте дәмді сорпа жасап көріңіздер. Бізге тептере жасау үшін картоп, сәбіз, екпес пияз, тартылған ет, етке қосатын бір пияз және бір кесе күріш керек, және кесемін шай пияламен. Оған қайнаған су құйып қоям. 5 минуттай тұрғаннан кейін етімізге пияз салып илеп, оған күрішімізді салып қосып илейміз. Бұл біздің тептелейміз. Бір помидор қосып сұраймыз. Тептелейді осылай. Томалақтап алам. Тептелейді осылай томалақтап алғаннан кейін бар. Картоп сәбіздерімізді қуырып аламыз. Азғана май құйып, картоп пен сәбізімізді салып, бірінші орамыз, кішкене тұз саламыз. Пияз саламыз. Пиязды жайлап орамыз. Бір помидорымызды тура жібереміз. Аз ғана томатный, домашний томатный соус салам, екі қасықтай. Бәрін араластырып болғаннан кейін, үлкен ыдысымызға ауыстырып қойып, оған қайнаған су құйып, тептелілерімізді осыған салып қайнататын боламыз. Қайнаған суды құйғаннан кейін, су қайнаған соң бұрыш саламыз дәміне қарай. Тұз салам. Сөйтіп тептелерімізді сала бастаймыз. Тептелерді салып, бетін қақпағын жауып, баяу отта 20-30 минут қайнатамыз. Біздің сорпамыз дайын, тептеле салынған. Ыдысымызға құйып, енді бере берсек болады. Достар, өте дәмді сорпа. Егер де менің рецептерім ұнап жатса, каналға тіркеліп, коммент жазып, қоңырау шалуды басуды ұмытпаңыз.